Кедергісі көп кеншілер қаласы. Мүгедектер арбасынан танылған азамат Қарағандыда еркін қозғалу мүмкін емес деп налайды. Арбаға танылған мүмкіндігі шектеулі жан жаңадан салынған құрылыс аллеясын аралап көрді. Қозғалысы қиын жанның жолындағы қиындықтарды біздің тілшіде көріп қайтты. Смотрите, два знака стоят, но смотрите, нету пандуса, чтобы забраться на тротуар. Чтобы забраться на тротуар, нужно идти по проезжей части, обходить машины и где-то там искать пандус. Это неправильно, в принципе. Қаламызда пандустар бар, десек те ол мүгедектерге арналған белгіден тұрақтардан шалғайда орналасқан. Жаяу жүрушілер бұл кемшіліктерді байқамауы мүмкін, дегенмен санаулы сантиметрдің өзі мүмкіндігі шектеулі жандар үшін айтарлықтай кедергі келтіреді. Абай Сыздықов 3,5 жыл бұрын мүгедек атанған жас жігіт досымен бірге кәсіп бастаған, жұмыс істеп жүргенде абайға тақталар құлаған. Нәтижесі омыртқаның зақымдануына алып келген. Жігіт қазіргі таңда негізгі мамандығы бойынша тарих пәнінің мұғалімі болып еңбек етеді. Күн сайын ол мүгедектер арбасымен қоғамдық көлікте сабылуға мәжбүр. Никто не застрахован, любой человек может оказаться. Бұл істе ешкім сақтандырылмаған. Кез келген азамат осы жағдайға тап болуы әбден мүмкін. Мен арбаға танылған соң сан түрлі әділетсіздіктерді байқап келемін. Осы іспен күресуді қолға алдым. Жігіт жұмысқа баратын құрылысшылар даңғылында кездесер қиындықтарды көрсетеді. Ауладағы жағдай осы болса, басқа көшелер мен даңғылдар жайлы айтуға сөзім жоқ деп отыр ол. Этот пандус, который мы сейчас видим, он не предусмотрен в проектно-сметной документации. И компания, вот, которая компания-застройщики, они мимо ПСД построили для людей с ограниченными возможностями этот пандус. Бастапқыда жобаны қолға алушылар мүмкіндігі шектеулі адамдардың қажеттіліктерін ескермеген. Мердігер Аградор компаниясы көптеген жерлерде беткейлер мен асулар үшін жағдай қарастырылғандығын айтқан. Бірақ бұл пандустар ыңғайсыз, әрі қауіпті деп отыр кейіпкеріміз. Чтобы попасть в торговый дом, я не смогу спуститься с тротуара на парковку перед торговым домом, потому что здесь просто элементарно нету пандуса. Для этого нужно направляться туда налево, идти к въезду к парковке. Это, конечно, небезопасно в то же время. Конечно же, небезопасно. Қалада мұндай көрінбес кемшіліктер өте көп. Оларды барлық адамдар бірдей байқай бермейді дейді кейіпкеріміз. Это шрам на идеально построенной брусчатке на самом деле. Ну, он ни в какие ворота, на самом деле, вот это не лезет, знаете. Представители контролирующего госоргана, коммунального хозяйства, да, сказали им, что это частная собственность, которую трогать нельзя. Ну, извините меня, когда я им задал напрямую вопрос, а если какой-нибудь частник захочет построить магазин или бизнес-центр в форме чего-то непристойного, вы тоже закроете на это глаза и скажете, что это частная собственность? Айдын Тонтайтегі, Наталья Зайц, 5 жарна.